Сәлеметсіздер ме, достар? Бүгін панчо десертін жасаймыз. Бананның тілімдері және кофе араласқан бисквит өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер, өкінбейсіздер. Ол үшін алдын ала дайындап қойған бисквитімізді шығарамыз. Және тортты жинайтын ыдысты да пищевой пленкамен орап қоямыз. Менде салатник, қоржыдарды үшке бөлем. Және тортымыздың ең астына қоятын қоржымызды размермен өлшеп, қойып қоямыз шетке. Банандарымызды турап аламыз. Менде 3 банан. Салқын 33%-дық кілегейімізді миксердің орташа режимінде миксерлейміз. Және оған творожный сыр, яғни сүзбелірімшігімізді қантындағын қосып, миксерлеп қоюлатамыз. Және кішкене крем, жартышындай крем алып қаламыз тортымызды әсемдеу үшін. Ыдысымыздың ең астына крем жағып, қоржыдарымызды осылайынан кремге бір батырып алып, кішігірім ғана ақырындап тортымызды жинай бастаймыз. Бұл әдіс өте оңай, тез, жеңіл. Балаларыңызды, егер қыздарыңыз болса, көмекке шақыруларыңызға болады. Балалар бұл жұмысты өте жақсы көреді. Міне, дәл осылайынан бір слой корж, бір слой крем және банан қатар-қатар жинай береміз. Осылайынан да жинасаңыздар жеңіл болады. Қоржыдарыңыз қалың болып жатса, тортымыз құрғақ болып қалмау үшін осындай кофе дайындап алдым. Қоржыдарымыздың үстіне бірте-бірте аздан сеуіп шығамыз. Және оның үстіне крем жағып, банан қатарын төсеп, міне осылайынан кофеден аздан сеуіп шығамыз. Сол кезде қоржыдарымыз өте бір влажный, құрғақ емес, жақсы. Бәрін жинап болған соң ең астыңғы слойға крем жақтық, және осындай жаңа қалдырып қойған қоржымызға кофеден құйып, сәл-сәл аздан. Және осылайынан жинап, бетін жауып, тоңазытқышқа 3-4 сағатқа қойып қоямыз сіңу үшін. 3-4 сағат өткен соң тоңазытқыштан алып, крем екеуін шығарып дайындаймыз. Және осындай ыдысқа қоржымызды төңкеріп, бетіндегі пищевой пленкасын алып, жаңа қалдырып қойған кремімізді бетіне әдемілеп, түзулеп, шоколадты ерітіп құйса, өте әсерлі әдемі көрінеді. Мен осындай орехтермен, миндальмен әсемдедім. Өздеріңіздің қалауларыңыз бойынша. Біздің үйдегілердің сүйіп жейтін десерті банан мен кофенің дәмі өте ерекше үйлескен десерт. Тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Алда әлі талай рецепт